сәндік сөмке сұлуққа құштар жандар үшін таптырмас қажеттіліктердің бірі. Әйтпегендеше, зерттеуге сүйенсек, әйелдер қауымы қолдорбаның ішінен керек затын табу жолында кем дегенде 80 күнін құрбан етеді. Заман талабына сай сұранысқа ие сәндік сөмкелердің топтамасы, әсіресе жастардың талғамы ойы өрнек салынған ұлттық нақыштағы отандық сөмкелерге қызығушылық артқан. Тігінші күніне 20-ға жуық бұйым тігеді. Оның қолынан шыққан дизайны ерекше сөмкелерді күнде тұтынушылар бірін қалдырмай алып кететін көрінеді. Саудада жүрдім. Сөйтіп 20 жылдай авиа железнодорожный кассада жұмыс жасадық. Жаңағы құрбым Рита Кастаевна екеуміз. Содан осы пандемия басталған кезде үйде отырып қалдық қой енді. Ұшақ ұшпады, пойыз жүрмеді. Үйде отырғанда не істейміз деп. Содан бастадық. Не жоқ, нарықта не жоқ. Қарасақ, әйел адам менен сөмке екеуі бір тұтас әлем. Сөйттік тағы осы қарасақ шапан бар екен, камзол бар екен. Ең бірінші үйдегі өзіміздің жай мәшінкемізбен үйден отырып тігіп бастадық. Оның бәрін еш жерден мастер-класс алған жоқпыз. Бір қазақша сөмке керек болды. Содан мен деген тігіншілердің көбісінің есігін қақтым. Барып маған сөмке керек ет десем, біздің Қазақстанда ешкім сөмке тікпейді екен. Ешкім осы сөмкеменен жұмыс жасамайды екен. Ісмердің істігі техникасы өте қарапайым. Түрлі түсті жіп, барқыт және жібек мата қолданады. Дизайнер бізге осындай матаға салып, мынандай кесте алып келеді. Сөйтіп, менің жұмысым осы кестені, жаңағы декавил деген бізде мата болады, қатты. Қатты мата болады. Сол декавилге осы кестеге салынған матаны біз саламыз. Салып, сөйтіп, жаңағы форма жасаймыз, лекала жасаймыз. Лекаладан кейін тігіп, тіккенде ішіне жаңағы сумканың ішіне мынандай атлас саламыз. Қол дорбалар тек елімізде ғана емес, сонымен қатар АқШ, Оңтүстік Корея, Англия мен Чехияда сұранысқа ие. Хоббиін кәсіппен ұштастырған ісмер қазір 3 адамды жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. Болашақта сөмкенің түр-түрін жасап, әлемдік нарықты бағындыруды көздеп отыр.